армысыз көрермен эфирде ой сарап тізгінде мен анар сабырова қарашаның қалтасын қағатын баға бағамының өскені бұқараны бейжай қалдырған емес әсіресе коммуналдық қызметтер үшін тариф бағасының аспандағанын айтып көпшілік қайда барарын білмей дал болатыны тағы бар сондықтан да осы тақырыпта ой қаузау үшін бүгін студиямызға қазақстан республикасының ұлттық экономика министрлігінің табиғи монополияларды реттеу комитетінің алматы облысы бойынша департаментінің басшысы төреханов барлық әдепханұлын қонаққа шақырдық құрметті барлық әдепханұлы қош келдіңіз қош көрдік енді ә, алдымен көрермендерге түсінікті болу үшін департаменттің жұмысымен таныстырып өтсеңіз қанша қызметтер жұмыс жасайды негізгі бағыттарыңыз қандай саламатсыздар құрметті көрермендер құрметті бақ өкілдері біздің енді мынау қазақстан республикасы ұлттық экономика министрлігінің табиғи монополиялар тіркеу комитетінің департаменті болып табыламыз құзыретіміз мынау табиғи монополиялар субъектілерінің тарифтерін бекіту болады біз мына табиғи монополиялар заңына сәйкес кәсіпкерлер кодексінің заңына сәйкес жұмысты атқарамыз қазіргі таңда алматы облысы бойынша департаментте да он ә, бір мемлекеттік қызметкер жұмыс жасайды ә, осы таңда бізде айта кететін жайт алматы облысы бойынша бізде жүз тоғыз табиғи монополиялар субъектісі бар оның көрсетілетін қызмет түрлері жүз жиырма қызмет түрін көрсетеді бұл өз кезінде өздеріңіз білесіздер газ мәселесі су мәселесі свет мәселесі суды беру суды бұру мәселелері бізбен бекітіледі жаңа енді басында өздеріңіз айтып кеттіңіздер тариф бекітілген жағдайда біз мынау негізсіз өсімге жол бермеу жағдайларын қатан үнемі бақылауда ұстаймыз ә, табиғи монополия субъектілері бізге тарифпен шыққан кезде ол тиянақты зерделеніп қарастырылып халыққа ә, тиімділік жақ ең бірінші мынау біздің халықтың көңілінен шығатын мәселелер талқыланып және бұл тариф бекітілетін кезде әлеуметтік қоғамдық тыңдау болады қоғамдық тыңдауда осы тарифтың қайда жұмсалынатынын әр тиынның қай салаға қай нәрсеге жұмсалынатыны халыққа егжей тегжейлі түсіндіріледі осы жұмысқа кіріскелі осы қоғамдық тыңдау кезінде бізбен мынау энергетика басқармасы мәслихат депутаттары қоғам белсенділерін жиі шақырып осы қоғамдық тыңдауға қатысуларын біз алдын ала жарнама беріп алдынала жаңағы хабарландырулар беріп солармен бірлесе жұмыс атқарып халықтың мұң мұқтажын тыңдай келе ескеріледі енді өздеріңіз білесіздер біздің бірінші бағытымыз негізсіз өсім бермеу ендігі таңда біз айтып кетейік бізбен жаңа айтылды ғой жүз жиырма тоғыз қызмет түрін көрсетіледі енді өздеріңіз белгілі биылғы білгі таңда газ мәселесіне келіп тоқтайтын болсақ бізде газдың ә... бағамы қазір орташа бағамен 33 тенге мен 36 тенге теңге бұл ндссіз дейміз ғой қосымша құн салығын қоспағанда сондай болып тұр ал биылғы таңда ә... бұл өскен бағамын айтатын болсақ жыл басынан бері министрлікпен тариф бағасы көтерілді ол тариф бағамы көтерілгені министрмен ә... шілде айының 31-інде төрт теңгеге баға көтерілгендіктен мына табиғи монополия субъектілері өзінің бағаларын жаңағы мысалға айта кететін болсақ бізде ең үлкен базалық бұл тәуекел газ алматы газ сервис холдинг деп айтып атамыз бұлардың біріншіден ә, потребительдер көп тұтынушылары екіншіден желілердің ұзындығы көп осы мәселеге тоқтататын болсақ енді ол кісілер тарифпен шыққан кезде ең бірінші мынау бізде тозу магистральдық құбыр желілерінің тозуын біз бірінші соған мән береміз соны тозуды азайту цифрландыруды қолға алу мәселелерін бірінші орынға қойып соны екінші орында бұл мына жұмыскерлердің жалақысы жалақысы орташа жалақыдан кем болмау керек осыны қарастырамыз да ал әкімшілік қызметкерлердің жалақысы үшінші орында тұрады Сонықтан қазір енді президентіміз де айтып кетті ғой бұл тариф инвестицияға айырбастау бұны түсіндіре кететін болсақ ә, қазіргі таңда басым ә, түскен пайданың басым бөлігі бұл қаржыландыру жаңағы тозуды жою және цифрландыру содан кейін жаңағы мынау халыққа уақытылы және сапалы қызмет түрін көрсету мәселелері алдыға қойылыпжатыр енді айта кететін жағдай ә, бізбен біздің министрлікпен қолға алынып жатыр база монополист деген бар база монополист желісінде Ә, қазақстан республикасының әр азаматы сол база монополистке кіріп қандай тариф бекітілді ол қай ақша қай тиын қайда атына дейін бәрі егжей тегжейлі жазылады оған қол жетінді. одан кейін бізде ә, инвест программа деген бар инвест бағдарлама бұл жаңа сол бөлінген кезде ә, жаңа материалдық және жаңағы мынау инфрақұрылымдықтарын дамытуға бөлінеді Олда жаңа жаңағы қоғамдық тыңдау кезде талқыланып жыл сайын бізге онымен есептік көрсеткішпен олар бізге есеп береді сол есеп берілген кезде біз әр саласын қарастырылып мысалы жылуға келіп тоқтайтын болсақ егер күн жылу болатын болса біз бір талғар ауданы бойынша 18 миллион теңгені халыққа қайтардық жылу көрсеткіш құралдарының есебін есептеп бізге жылында мамыр айында хабарлама ә, беріледі мына күндерде мынандай жылу болды соны есептеп сарадалып келген кезде бір талғар ауданың өзінде 18 миллион теңге халыққа қайтты енді сіздердің уәкілетті орғын өз құзырет шегінде тарифтерді белгілейді дедік қой қандай жағдайда тарифтің бағасын өсіресіздер және оған қандайда бір негіздер бар ма өйткені тарифті бекіткен кезде неге басымдық бересіздер мен жаңа жоғарыда айтып кеткендей ә, табиғи монополия субъектілері бізге бірінші мысалы бір жылдық мерзіммен жаңа ашылған субъектілер бір жылдық мерзімге шыққан кезде толыққанды зерделінеді жаңа айтылып кеттік қой ә, желілердің ұзындығы желілердің тозуы содан кейін мынау штатный численность дейміз енді адам саны қызметкерлердің санына байланысты бұл кісілер өзінің жаңағы ә, жұмсалынатын қаражат көлемдерін бәрін анықтап келген кезде біз оларды енді олар ұсынған ол кісілердің ұсынған ешқашан беріле бермейді бекітіліп енді айта кететін болсақ ә, берілген мысалы биылғы таңда 350 жүз ә, елу түссе бекіту туралы соны біз 74 төртін ғана бекіттік қалған елу екісі қалғаны отказ болды да енді ол отказ болғанда көбіне табиғи монополия субъектілерінен де бізге түсініспушіліктер біз нелер түсіп жатады бірақ өз кезегінде біз олар тарифтік құжаттарды өткізетін алдында келген кезде түсіндіру жұмыстары жүргізіледі бірақ енді адам болғаннан кейін кейде құжат дұрыс салмайды кейде цифрын дұрыс көрсетпейді сондықтан осындай мәселелер ең бірінші айттық қой негізсіз өсімге жол бермеу енді жаңа да айтып кеттік басында ә, жылдың басында электроэнергиясы көтерілді ол көтерілген кезде электр беру бізде мынау ә, ә, алматы энергосбыт деп атамыз содан алатау жарық компаниялары өзінің көрсету қызмет түрлерін ұлғайтады өйткені енді ол сатып алу бағамы көтерілгеннен кейін потребительге жаңағы тұтынушыға жететін баға ол міндетті түрде өседі сол бағада сол кезде бұл өзінің расходтарын көрсете бастайды сол кезде негіз өсімге жол бермей біз орта бағаны алып және мынау асп алатын және мынау жилищный пособие дейді ғой әлеуметтік пособие алатын кісілерге біз 20 пайызға төмен түсіріп осы тарифті бекітіп береміз Құхы. енді аймақтағы тарифтердің бағасының көрсеткіштері қандай қалтаға ауырлық салып жатқан жоқ па енді қазір айтып кететін болсақ тарифтерді енді бізде ең үлкен ә... базалық субъектілер бар бұл тоғыз базалық субъект бұл үлкен субъектілерді айта кетейік общий жаңа жалпылама айтсақ бізде газбен жабдықтау жалпыта 12 субъектісі бар электрмен 3 субъектіміз бар жылумен қамтитын он екі субъект су беру және суды бұру канализация ғой енді олай түсінікті тілден айтқанда 95 мекеме жұмыс жасайды оның ішінде бұларда енді үлкендері бізде қонаев жылу жылу орталығы ол қонаев қаласында талғар жылу ә, ең үлкендерін айта кететін болсақ Лесу, су ә, алматы газ сервис холдинг тәуекел газ деген мекемелер атқарады енді судың бағамын айтып кететін болсақ ә, биылғы таңда қонаев судың бағасы орташа бағам 157 теңгені құрайды бұл орташа бағам ал егер талғар судықын алатын болсақ талғар судықы 89 теңге ал мысалы бұл жерде баға бекіткен кезде тұтынушылар саны міндетті түрде қаралынады өйткені жерлердің ұзындығы тұтыншылар саны көп бағаны бекіткен кезде әсер етеді ал енді біз судың бағасын кеп тоқтадық ал Ә, жылудың бағасын айтатын болсақ біз, бізде мысалы талғар жылуда орташа бағам сегіз мың теңге бір жүзді құрайды өйткені талғарда тұтынушылардың саны отыз мыңнан асып жығылады бұл жерде блочный модульный котельный деп атамыз. Ә, талғарда көбіне сол әр ауданда өзінің жеке бес алты үйге арналған бло котельныйлары бар сондықтан талғар жылу мекемесі осыны обслуживать етеді осы жерде бағам жаңағы сегіз мың теңге бір жүз он үш теңгені құрайды ал бұлардың жаңағы тұтынушылардың саны отыз мың бес жүз адамды құрайды енді ол тұтынушының саны бір үйде он адам тұруы мүмкін үш адам тұруы мүмкін бірақ бір адам жаңағы квитанцияның ақшасын алады түбіртекке ал енді жылу орталығын алатын болсақ сегіз мың алты жүз теңге бұл өйткені қонаев жылу орталығы бұрынғы қазір жылу орталығы деп айталнады ал іле суды да айтатын болсақ іле коммуналдық шаруашылығында төрт мың теңге төрт жүз елу үш теңге бұл кісілер жылуды өздері ә, жаңа шығармайды бұл кісілер алматы жаңағы ә, сол жерде тэц тетсі бар тэцтен сатып алып бұл кісілер жаңағы нелерге беріледі тұтынушыларға ал ен д газ мәселесіне келетін болсақ ә, қазтразгаз аймақтың бағамы қазіргі таңда қырық мың теңге кубына енді бір кубқа қырық мың теңге ғой былайша айтқанда ал тәуекел газдікі отыз алты мың теңгені құрайды бұл жерде желдердің жаңағы тозу 33 пайызды құраса қазтрансгаз аймақта тәуекелді 10 пайызды құрайды енді жаңа тариф бекіткен кезде бағана айтып кеттік қой өзіміз ә, көбіне мынау тозуды азайту ә, авария апаттық оқиғалардың алдын алу мәселелерімен бұл келет. келеді ә, келесі жылы отчет ә, берген кезде ә, есептік берген кезде осы мәселелерді салынған ақшасы кеткен жағдайда мысалы апаттық бес апаттық нені бөлінген ақшаны көрсетіп үш апаттық болатын болса біз ол екі бөлінген ақшаны қайтадан халыққа қайтарылуын есептеп шығарып береміз енді өздеріңіз білесіз бағана бі айтып кеттім сегізінші шілдеде жаңағы ә, айта кететін жайт мына газ ә, су бізде ә, қоғамдық маңыз бар неге ә, табиғи монополия субъектілеріне жатады 2017 жылға дейін біз мынау ә, тұтынушыға берілетін нені ә, ә, бізбен бекітілетін бізбен олар регламенттерін болатын бірақ 2017 жыл жаңыз шығып бұлар конкуренедаға кеткен конкурентті ортаға қазір сегізінші қайта заң қабылданып бізбен қайтадан реттелетін болды бұлар өз еркімен бағаны қоя алмайды беретін бағаны біз ұжы соңғы баға бізбен бекітілетін болады Көп қабатты үйлерде электр плиталарын қолданатын жағдайлар кездесет. олар үшін тарифтің бағасы бұрындары төмен болатын бүгінгі таңда қандай енді жаңа айтып кеттік қой көп нәрсе бұл мына жергілікті атқарушы органдар билік дейміз ғой әкімшілік органдармен бекітіледі біздің заң табиғи монополиясына сәйкес болғандықтан бізде ә, тіркелімде тұрған субъектілерге ғана біздің құзыретіміз жүреді енді сіздің сұрағыңызға түсініп тұрмын жаңағы газбен ә, қамтамасыз етілмеген көп қабатты үйлердің электр бағамы бұрын арзан болған деп тұрсыз ғой қазіргі таңда неге қымбат деп тұрсыздар енді өздеріңізге белгілі бағам бұл бекітілетін бағам жаңағы асп алатындарға және мына тұрғын үй көмегін алатын адамдарға біз жиырма пайыз төмен бағамен бекітіліп беріледі өйткені алатау жарық компаниясы алматы жаңағы энергосбыт бізге бағамен шыққан кезде олар міндетті түрде энергетика басқармасымен бірлесе бюджеттік тарифті алып келеді сол тариф бекітілген кезде біз міндетті түрде жаңағы ә, әлеуметтік осал топ тұлғаларға тарифтің көп көтерілмеуін қарап 20% пайыз төменмен бекітіп беріліп жатыр ал енді бұл тарифтің көп қабатты үйлерді жаңағы жергілікті атқарушы органдарының құзыретіне кіреді бұл бекіту енді биылғы жылы коммуналдық қызметтер үшін тариф бағасы өсті ме келер жылы өседі деген сыбыс бар бұл қаншалықты рас биылғы жылы бағана басында айтып кеттім егер бағана айтып кетті қой жылу ор, бізде алматы облысы бойынша он жылу орталық мекемесі қызмет көрсетеді он ауданымыз бар ғой енді мысалы қаласын жылы жылу орталық мемлекет тоқталатын болсақ тұтынушылар саны отыз мың болса магистралдық желілердің ұзындығы 73 километрді құрайды пештердің саны 13, тозуы 43 пайызды құрайды ендігі таңда халық үшін берілген баға ә, жаңағы қосалқы құн қосқанда ә, үш жарымын теңгені құрайды енді өздеріңізге белгілі биыл бірінші қаңтардан бастап электр бағамы өскендіктен байланысты бұл бағам ә, үш мың теңгеге өскен себебі үш мың екі өскен себебі электр бағаның өскеніне байланысты бұл кісілерде өзінің жаңағы расход деп айтамыз ғой өздерінің жіберілген жұмсаған қаражаттарын орнын толтыруда бізге тарифпен шыққан кезде біз бұларды бект береміз енді газ мәселесіне тоқталатын болсақ газды да бағана өзіңізге айтып кеттік ә сегізінші бірінші шілдеде то есть бірінші шілдеде ә, көтерме баға саудасынан министрлік энергетика министрлігімен газ бағам төрт теңгеге көтерілгендіктен 36 алты теңгеден орташа бағам қырық теңгеге көтерілді шаршы метріне осындай бағамен ал енді ә, жылу орталығынан бағана айтып кеттік қой жаңағы әлеуметтік төмен тосал топтарға және жаң, жаңағы а алатын адамдарға біз жиырма пайызбен төмен тарифпен бекітіп беріп отырмыз және мынау көрсеткіш жылу көрсеткіш де айтып отырмыз ғой солардың көрсеткішіне байланысты бір талғараудан 18 миллион теңгені біз халыққа қайтарып бердік ә, бүгінгі таңда тарифті заңсыз көтерген жағдайлар кездесті ме ә, олар заң алдында қандай жазаға тартылады да ә, ондай бізде ә, мекемелер табиғи монополия субъектілер бар мысалы табиғи монополия субъектісі ретінде тіркелмейді бізбен мынау жергілікті атқарушы органдармен және прокуратура органдарымен бірлесе оларды зерделеп оларға хат жіберілді олар жаңа заңсыз қызмет атқарылуы олардың ә, олар хат жіберілген кезде мысалы жиырма ә, төрт субъекті анықталып соның төртеуі келіп бізге тіркелді қалғанына біз мәжбүрлеу түрінде сотқа жүгіндік соттың шешімімен олар қазір ә, әкімшілік жауапкершілікке тартылды мысалы айтатын болсақ негізгі қызмет субъектілеріне сондай ақ қоғамдық маңызы бар нарық субъект табиғи монополиялар туралы заңмен және кәсіпк кодекс тексеру жүргіземіз біз осыған орай жыл басынан бастап он үш тексеріс жүргізілді мысалы айта кететін болсақ қалилова бұл қарасай ауданында үлкен резонанс болды баған өзімен өзі бекітіліп бұл кісілер су бағасы болсын енді бұрынғы кезде бұл крестьянской хозяйствоның жерлер болған жеке шаруашылық қожалық кейін әкімшілік тарапынан бұларға жаңағы үй жеке меншікке беріліп жаңағы жерлер бөлініп ежс деп айтамыз ғой енді қоғамға жаңа түсінікті тілмен айтатын болсақ сол кезде әр адамға үй салу үшін ыңғайлы болу үшін ип қалилованың қожайыны жеке өздері скважина қаздыртқан мен келісіп жеке стол ә, ә, трансформатор станция қойдырып өздері баған бізбен келіспей то есть уәкілетті органдармен бекітпей өзінің ойындағы бағаны қойғандықтан біз сотқа жүгініп қазіргі таңда ол кісілер әкімшілік тарапына қайтарылып беріп қазір бағамы реттелді енді осындай 13 үш тексерістен отыз бес әкімшілік іс қозғалып елу 52 екі мың теңге айыппұл салынды бұл жаңағы біздің әкімшілік кодекске сәйкес және 13 үш нұсқама беріліп сотпен 13 үш нұсқама қаралып жаңағы ип қалелова дейміз укибаева дейміз отыншиев деген кісілер өзінің тарифтерін заңнамаға сәйкес бізге ұсынып қазір бекітіліп сол орташа бағамен жұмыс істеуде қазіргі таңда ең жоғарғы баға газ мәселесіне келетін болсақ қырық екі теңгені құрайды су бағасына келетін болсақ жүз он сегіз теңгені құрайды электр бағамы сол отыз алты 30 отыз теңге мен отыз алтының ортасындамх енді тарифті бекіту жұмыстары қаншалықты ашықтық деңгейін сақтаған тұрғындарды ақпараттандырып отырасыздар ма тариф бекітетін кезде жаңағы біздің табиғи монополия субъектілері бізге заявкамен ә, шыққан кезде бұл қоғамдық тыңдаулар жүреді қоғамдық тыңдаулар кезінде әр аудан әкімшілігіне біздің тарапнан хат жіберіліп жаңа жоғарыда айттым ғой біздің мәслихат депутаттары бар қоғам белсенділері бар және халықты жинап сол ауданның ә, мәдениет үйінде немесе әкімшілік ғимаратында талқыға түседі талқыға түспес бұрын бізбен ә, алдын ала хабардар беріліп бір ай бұрын халықты хабардар етеміз сондықтан халықтың сол айтылған сын ескертпелері бізбен міндетті түрде зерделенеді және қарастырылған жағдай жаңағы мынау біздің облыстық энергетика басқармасынан бірге жаңағы хаттар жіберіліп қанша бізде әлеуметтік осал топтар бар сол кісілердің санын алынады сол кісілердің санына, санына бөле бөліп шағып келген кезде мына тарифті бекітердің алдында жаңағы қоғамдық тыңдау кезінде одан кейін зерделеніп бекітіледі ол жаңағы айттық қой бағана газет журнал беттерінде біздің әлеуметтік желілерде ә, ай сайын апта сайын біз бекіткен тарифтерді хабардар етіп тұрамыз және ә, тағы да бір айта кететін жайт ә, бізде көбіне мына прокуратура органдарымен бірлесе қазір көп арыз шағымдар түседі менің тарифім неге мынандай халықтың көп түсінбеушілік жағдай кезінде біз жаңағы жергілікті әкімшіліктер органдарымен бірлесе біздің қызметкерлер барып мән жайы түсіндіріп не себепті тариф көтерілді он пайызға біз енді жиырма пайыздан артық өсім берілген жоқ мына соңғы екі жылда жиырма пайыздан артық мейлі газ сала болсын мейлі свет саласы болсын су саласы болсын жиырма пайыздан артық берілмеді ол өйткені енді өзіңіз білесіз ә, әр табиғи монополия субъектісі бұл түскен пайдасын бұрынғы таңда зарплатқа өздерінің ә, жаңағы компьютер деп айтамыз орте жұмыс жасаса қазіргі таңда президенттің жолдауына байланысты көп нәрсе мынау инфрақұрылымды жаңарту цифрландыруға бөлініп жатыр ақша сол мәселеге үлкен біз маңызыызды рөл атқарып отыр қазірм енді президентіміз қасым жомарт тоқаев табиғи монополия субъектілерінің бәріне 5-7 жылға дейін көңілге қонымды нарықтық тарифті енгізген жөн деп айтқан болатын мемлекет басшысының бұл пәрмені орындалды ма әлбетте жаңа айтып кетті қой тариф бірінші ең бірінші президентіміздің жаңау өзінің президенттік неге түскендегі бағдарламасында айтылып кетті тарифті инвестицияға айырбастау бұл өз кезегінде жаңағы тарифті өсірмеу белгіленген енді, енді жаңа айтып кетті қой соңғы екі жылда 20%-дан артық тариф біздің алматы облысы бойынша берілген жоқ өйткені былтырда бірінші жаңа қаңтарда және бірінші шілдеде газ бағасы мен свет баға көтерме баға өседі сол өскенде бізге т субъектілер келіп өздерінің жаңағы тариф заявка деп атамыз ғой енді арызданып сол құжаттары қарастырылып енді ең бастысы негізсіз өсім бермеу ғой сондықтан жиырма пайыздан артық өсім берілген жоқ ол міндетті түрде біздің қатаң бақылауымызда тағы да ел президенті өз сөзінде монополистердің керішілігін арттыру керек бұл салаға цифрлық бақылау тәсілдері еңгізілуі қажет деген болатын өйткені халық тарифтік сметаны және де инвестициялық жобалардың іске асырылуын көріп отыруы тиіс деген сондықтан yeah. қазір осы бұлтырдан ә, бері монополист базасы деген қазір қол қалынды қатаң басында бұл құрылғалы монополист базасы болатын ел президенті айтылғаннан бастап біздің министрлікпен қатаң бақылауда жаңа айтып кеттік мына әр монополист өзінің атқарылып жатқан шаруасы инвестиция түскен ақшаларын бәрі сол база монополистке салынады әр біздің ә, жаңа азамат қазақстан республикасының азаматы база монополистқа кіріп қай салаға қайда жұмсалғанын көре алады бұл деген жаңа цифрландыру өйткені өздеріңіз білесіз любой құжат ә, мемлекеттік мекемелерде мен түсіп одомен түсіп жатса бізде тариф бекіту мәселесі база монополистпен түседі база монополист біріншіден ашықтықты және бізбен субъекттің арасындаы ашықтықты көрсетеді субъект қандай құжат өткізді біз қанша пайызға өсірдік негізсіз өсім бар ма жоқ па мейлі ол жаңа қоғам белсендісі болсын бақ өкілдері болсын өздеріңіз де кіріп көре аласыздар қанша пайызға өсті ең бастысы жаңа тағы қайталап айтып кетейін біз мына инфрақұрылымды дамытуға цифрландыруға көңіл бөліп жатырмыз өйткені ол біріншіден уақытылы әрі сапалы қызмет түрін көрсету халыққа және мынау апаттардың алдын ала болдырмау мәселелері бойынша ну, цифрландыру деп атамыз желілерді апат болған жағдайда сигнал беріледі орталыққа орталық дереу шығып сол болған апаттың алдын алып халыққа жылдам және сапалы қызмет түрін көрсету мәселесі көзделген жаңа сіз өз сөзіңізде айттыңыз табиғи монополия субъектілерінің ә жетекшілері яғни меншік иелері сіздердің департаментке өтініштермен келіп жатады дедіңіз ал тұрғындардан департаментке қандай өтініштер келіп түседі мәні мен мазмұнын ашып айтып берсеңіз тұрғындардың өзінен бізге биылғы таңда айтатын болсақ где ә, то сексеннен аса шағым арыз келіп түседі шағым арыздарда енді тұрғындардың көбіне мынау ә, қоғамдық тыңдауға қатыспағаны Ә, немесе мынау серый монополист деп атамыз ғой жаңағы бізде базадаға тіркелмеген монополистер мынау дачалық мәселелер көп өйткені олар бізбен реттелмейді өйткені олар жаңағы өздерінің состав өзінің құрылтайларымен бекітіледі бағам судың бағамы болсын газ бағамы болсын сол кісілердің өтініші олардың бағамы әрине бізде тұрған табиғисубъектісіне қарағанда бес 6 теңгеге жоғары болады сондықтан біз құқтық насихат жұмысы жүргізген кезде жергілікті атқарушы органдармен бірлесе олдағы жерлерді қабылдап мынау жергілікті атқарушы қабылдап қазіргі таңда паблик алатау деген құрылды алматы облысы бойынша сол мекемеге беріліп немесе мына электр желі болатын болса алатау жарық компаниясына беріліп бір мекеме құзыретінде олар өйткені аварийный диспетчерский орталықтары бар ал енді мына дачалар мәселесінде көбіне дача мәселесі болсын немесе жаңағы кезінде жер мәселесін он гектарды алып жаңағы үй салу нысанына ауыстырып елге жерді беріп өздері жаңа жеке скважина қазып өздері жеке тп қойған азаматтарға ондай нәрселер келген кезде жаңа айтып жатырмық қой заң арыз келіп түседі арызданушы біз предписание береміз жаңағы халық жаң, олар келіп бізге тіркелу керек ә, дачадан басқалар тіркеліп тіркелгеннен кейін табиғи монополия субъекті ретінде тіркелген соң бізден тарифті бекіту керек тариф бекіткенде алдын ала қоғамдық тыңдау жүргізу керек қоғамдық тыңдау кезде талқылану керек не себепті оның бағамы жоғары екен. өйткені ол табиғи монополия субъектісі ол кіші табиғи монополия субъектісі ғой ода бір үш мың тұтынушы болуы мүмкін ол өз қаражатынан скважинан қаздырды өз қаражатынан жаңағы трансформаторный несін қойдырды электр желілерін тартты сол мәселе енді бұларда электр желі мәселесін тартатын кезде көбіне бізге арыз шағым келіп түседі мынау монтаждау жұмыстары бойынша ал монтаждау жұмыстары бойынша бұл конкурентный средада да конкуренттік ортада ол бізбен реттелмейді бұл жаңағы ә, ашық конкуренция болғандықтан әр адам өзінің жаңағы әкімшілік жауапкершілігімен бірлеседі ә, келісім шартқа отырады сол келісімшартта ә, меморандум бар мынау no. біздің табиғи e, монополлер, субъектілері жаңағы монтаждау жұмысын көрсететін субъектілерде газ бағамын жүз елу мың теңгеден асырмау жақсы студиямызға уақыт бөліп келгеніңіз үшін алғыс айта отырып бүгінгі бағдарламаны аяқтаймыз құрметті көрермен сіздермен бірге болған мен анар сабырова әр ойды ардан саралаймыз